Аптап ыстықта сақтық ережелерін естен шығармаған абзал. Облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясы мен қалалық төтенше жағдайлар басқармасы кезекті рейд ұйымдастырды. Іс-шара барысында тәртіпке бағынбаған тұрғындар айыппұл арқалады. Жадыраған жаз маусымы туып, күн сәулесі нұрын шашқан уақытта адамдардың өзен жағалап, орман алқаптарынан жанға дауа пана іздейтіні анық. Демалуға қарсылық жоқ, бірақ өрт қауіпсіздігін сақтамау, немесе шомылу кезінде талаптарды орындамаудың соңы қайғылы оқиғаларға соқтырып жататыны жасырын емес. Тек жыл басынан бергі уақытта 2 орман және 3 дала өрт тіркелген. Өзен жағалағандардың да көптігі байқалады. Біз ережелерін бұзып отқан халықты әкімшілік жауапкершілікке шақырудамыз. Сол үшін жаңағыдай адам қала тұрғындары мен қонақтарына айтап кететін жаңағыдай қауіпсіздік ережелерін сақта жүріп, өзіңізден қарау керек. Батыс Қазақстан облысы бойынша орман және жануарлар дүниесін қорғау басқармасы өкілдері де төтеншеліктермен бірге рейдке шығып түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Орман алқабында от жағуға, демалыстан соң айналасы жинап кету міндеттелген. Осыған қарамастан қала тұрғындарының талап тілектерді орындамайтын жайттары жиі кездеседі. Тәртіп бұзылған жағдайда белгілі бір мөлшерде айыппұл төлеу қарастырылған. Біздің мемлекеттік мекемеміздің жалпы ауданы 27834 гектарды құрайды. Оның ішінде мына жайық орманының жағалауларында әсіресе адам демалу жағдайлары өте көп кездеседі. Сонымен қатар адамдар өздерінің жаңағы демалыс орындарында өзінің демалғаннан кейін тұрмыстық қалдықтарды шашу, от жағу, жаңағы кәуап пісіру деген сияқты соның арты жаңағыдай орман өрттеріне әкеліп соқтығысып жатыр. Еске сала кетер болсақ, ағымдағы жылдың ақпан айынан бастап өрт қауіпсіздігі туралы жаңа заң қабылданды. Онда орман және дала өртіне жол бермеу туралы нақты көрсетілген. Өрт қаупін туғызған жағдайда кінәлі адамдарды қатаң жаза күтіп тұр. Сонымен қатар құтқарушылар суға шомылу тек рұқсат етілген жағажайларда орындалу қажеттігін ескертеді. Ұлықпан Елеу, Қалыбек Ақырап, Саид Самиғолла, Ақжайық ақпарат.